Ассалаумағалейкум достар. Ассалаумағалейкум Исатай. Біз оралдық бір апта бойы. В общем, бір мәселе студиямен болып тұр, как обычно бізде. Тұрақтылық біздің подкастта жоқ. В общем, стабильность бьет класс, как говорил вчера один человек. У нас нестабильность не бьет ничего абсолютно. Но у нас всегда есть Zoom. Видите, мы сейчас исправились уже. Бізде тұрақты тұрақсыздық, Арман. Енді қараңдар, вот Исатайда и қандай бір фон бар. Вот все, я ему сколько говорил, давай, Исатай, вот өз бір YouTube канал ашып, делай сам подкаст, где ты будешь всех разносить, всех и вся. Он говорит, все, начну. Вот, видите, как начал. И вот поэтому только из-за Исатая без зумда жазып жатырмыз, да, Исатай? Ну, не только из-за этого, у нас там студия подвела, мы хотели записаться в воскресенье, но там кое-какие моменты были, и поэтому больше в этой студии писать, наверное, скорее всего, не будем. Ну, время идет, уақыт кетіп жатыр. Осы аптада Алаш Прайд мерейтойлық 100-ші ивент болады, соны талқылау керек. Басты жекпе-жек, және де өткен UFC-де тоже бірнеше айтарым, менің жеке айтарым бар, Исатайдың тоже айтатын бір сөздері бар. Және де еще найза болады ғой. Найза осы аптада. Получается, сенбі күні Алаш Прайд, жексенбі күні, келесі күні Алматыда уже найза болады. Вот примерно бүгін жоспар сондай. Неден бастаймыз, Исатай? Енді өтіп кеткен UFC жайлы айтайық та, сосын ары қарай уже өзіміздің кухнямызға оралайық деп ойлаймын негізі. UFC қарадың ба? Прямой эфирде? Осы жылы мен негізі өте көп UFC қарайтын болыппын. Осы жылы осымен 3 турнир қарадым. Как тебе вообще? В общем и целом? Общее впечатление қандай болды? Андай, енді бәрі бұған дейінгі ажиотаж ақталмаған сияқты менің ойымша. Ну, жақсы турнир, оформлениясы да прикольный. Андай Мексиканың несіне, прям мәдениетіне басқан ғой әдей. Соның өзінде де Канелода насып салмады да. Канело билеттен көп ақша шығарған, адам да көбірек жиналған T-Mobile аренаға. 21 мың T-Mobile аренаға келген, Канело Берлангаға 16 мың Двалишвили Омелиге келген. Но қарқын жақсы, менің ойымша, енді 1-2 жыл уже UFC ночи осы уақытта өтіп отыратын болса, номерной турнир, то UFC-ге бәсекелестік болады. Бұл боксшылардың 30-40 жыл бойы қалыптасқан дәстүрі. Өткен подкастта да айттық қой. Сондықтан алдағы тағы да 1-2 жыл Мексикадан 1-2 жұлдыз керек. Тым болмағанда түбі бір мексикалық біреу, Сихудо сияқты біреулер. А так, жалпы Двалишвили үшін қуанып қалдым. Мен іштей былай соған жанкүйер болдым, шын бәлей. Сол ұтса екен дедім, өйткені Омейли персонаж ретінде ұнайды маған. Бірақ спортсмен ретінде оның деңгейі төмен екенін, бәріміз де білеміз ғой. Иә. Плюс-минус, ондай адамдар егер біреу мүдделі болса, жалпы лига мүдделі болса, бизнес бір мүдделер болса ғана чемпион болады. Егер біз по спортивному принципу алатын болсақ, мен ойымша Омейли әрі кетсе сол патологы топ-5-ке кіру еді, при там удачном стечении обстоятельств. Но заман сондай, барлығын диктовать ететін бизнес. Бизнеске барынша Омейлиді титулға алып келу жақсы болды да. Да, түсінікті нәрсе. Что это, в общем, проект был. Екеуінен де шыны керек көп күттім. Үмітім қандай болды, что Двалишвили 5 раунд бойы қазір қысады, короче, пиелет. Давление, короче. Оның еще кардиосын мақтайды ғой барлығы. Но в итоге какой-то бір андай бір қорқақтау баристі көрген сияқты болдым да. Бата алмайды, там рисковать етуге қорқады прям. Ну, он түсінуге болады, титульный поединок, там ставки, да, просто страшно высокий. Да. Түсінуге болады. Омейлиде түсінген жоқпын, мысалы. Окей, бірінші, екінші раунд тұрып қалдың. Но сен уже түсініп атсың ғой, ұтылып атқаныңыз тез ешбірден айналайын.
чемпионға лайықты жекпе-жек көрсетпеді де. Это блин, ну сосын анау ішімнен ойлап қоямын, бля, қазір по-любому ACA-ден шығып айтады ғой, біздің 61-лер мыналарды беріп тастайды деген сияқты. ACA постоянно сондай бір әңгімелер айтады ғой. Жалпы Ресейдің ACA болмай қойсын, Ресейдің там әрбір промоутер, әрбір промоушн. 61-дің топтары беріп тастайды. Мыналарың типа чемпионский калибріміз. Шынымен де бір енді UFC-ді бір MMA-дің шыңы ретінде көреміз ғой. Бұл екеуі как будто бы 61-дің ең үздік атлеттер емес сияқты болып көрінді на данный момент. Факт. Ну, в целом, я скажу про турнир свое впечатление. Я смотрел его в прямом эфире с другом. У него огромный такой телевизор. На UFC Fight Pass смотрели. Ну, мы начали смотреть с мейнкарда, потому что там в целом, я до этого говорил, я не знаю, вот, говорил ли на подкасте или нет, или то между друзьями говорил. Карт слабый, очень слабый. Прилимы очень слабые. Было только лишь 2 досрочные победы, если не ошибаюсь, из всех боев. Сейчас я могу посмотреть, но там только 2 досрочных только было. Мейн-ивент и комин-ивент, ну, такой очень скучные бои, реально. Валентина Шевченко стала снова чемпионкой, поздравляю, но это был очень такой вот стратегически правильный поединок, но скучный. Ну, скучно. Минимальный риск. Да, то есть она тейкдаун, контроль, опять тейкдаун, контроль. Не знаю, возможно, были травмы, может быть, просто решила так вот умно выиграть. Мираб в целом, ну, я за него рад, он долго шел, начал вообще, стартовал карьеру с 2 поражений же. Если ты помнишь, этот Мираб, это вот тот тип, который подписался после проекта реалити-шоу Дана Уайт в поисках бойцов, в поисках там Looking for the Fight. Он там ездил, ему там Мецера его кореш там был, все говорили, вот его подпиши, он там подписался, начал тестовать лезгинку, он подписался, и 2 поражения подряд у него было в начале, стартовал его карьера, а потом поперло, короче. В этом плане он молодец. Пахри действительно шел и дошел. Я полностью с этим согласен, молодец. Но карт был очень слабый То есть Дана Уайт, мне кажется, там просто была задача, знаешь как, мы возьмем сферу, мы сделаем такое шоу, которое никто не делает. Мы туда уже 20 лямов вбухали, и это будет классное шоу. Ну, реально это было классное шоу. Как, знаешь, концертный ивент, такое развлекательное мероприятие было классное. То есть вот эти огромные экраны, ринггерл, который каждый раз меняется, вот эти вот разукрашенные из мультфильмов «Тайна Коко», я не знаю, как правильно их называть. То есть разная стилистика под разных бойцов, вот эти голограммы, ну, супер было. Мощь, реально мощь. Но бои, ну, это обычный UFC Fight Night, по большому счету. Там дрались мексиканцы, я даже угорал с пацанами, говорю, это что за драка мексиканцев за грин-карту? Одни мексиканцы в карде, классно подрались, но не хватало вот именно какого-то бомбового, знаешь, звездного хедлайнера турнира. У Мэйли согласен, но такое. Грасса, Валентина Шевченко, 3-й бой, кому? Ну, сейчас они еще хотят 4-й бой вроде как сделать, ну, зачем это? Вот если туда поставить какую-нибудь звезду, типа Конора, я не знаю, там, или того же самого Чама Перейру, может быть, было бы еще лучше. Но вот чего-то не хватало в этом карде. Он еще и долго шел из-за того, что, знаешь, вот эти были мини-фильмы же они вставляли из истории Мексики. Мы всегда боролись. Ну, на английском, правда. Не знаю, для кого это. Тогда на испанском уже делать. Ну, в общем, мы всегда боролись. Мы всегда Мексика. Там, Мексика, варто. Дух, намаз. Я понял. Было классно. Ну, это все было на английском. Прикол айтайын ба, олар америкалықтарға қарсы соғысты ғой. Вот именно, они же боролись там за это. Ну, в общем, американцы же многие земли еще отжали же, вот Калифорния, вот этот Техас. Это вся же вот эта часть. Нью-Мексико. Да. Вот, так что, ну, так, знаешь, я всегда смеюсь, вот, когда какая-то страна такая более крупнее, чем другая страна, делает так, что вот, ну, странно. Но шоу было классное. Дана Уайт теперь говорит, что я туда больше делать там шоу не буду, только это разовая акция, 1 раз только сделали и все. Ну да, наверное. С экономической точки зрения это невыгодно делать. То есть огромное количество денег в карт такой. Возможно, карт был слабый, потому что денег много потрачено было в продакшн сам. Потому что гонорары есть, звездам нужно платить и так далее и тому подобное. Но теперь по поводу, что по боям, да, или просто раскидаем?
Как интересно. Білмеймін, мен жалпы тек қана осы бас жекпе-жектер ғана айтайын деген. Ну давай вот Валентина Шевченко. Вот сейчас непонятно, что с ней дальше делать. Ну, в плане того, что кто будет драться. Опять четвертый бой. Ну, по большому счету, там у них 1-1, да? Ничья же там была якобы. Но второй поединок, я думаю, все-таки там Валентина выиграла с натяжкой, но выиграла. Там близкий бой был, но дали ничего, не знаю почему. Первый бой там обсыпнула Грасса, второй бой там была ничья, третий бой сейчас выиграла Валентина Шевченко. И как бы логично сделать четвертый бой, квадрологию, потому что в этом весе, ну, мало кто есть, по большому счету. Либо же сделать супербой против Вэйли Жанг. Вот так вот каким-то образом сделать. Потому что сейчас среди женщин Ракель Пеннингтон чемпион 61 килограмм. Ну, что это такое? Что за эра ММА UFC, где Ракель Пеннингтон чемпион? Ты знаешь, ты помнишь вообще такую спортсменку? Когда она последний раз дралась? С кем она дралась? Как? Она теперь сейчас чемпионка, понимаешь? Вот сен айтқанында ғана есіме түсті, Пеннингтон чемпион екен. Вот настолько. Аманда Нунес ушла, как бы, Ронда Роуз давно нет и так далее. Поэтому женский ММА сейчас, ну, на спаде очень сильным. Но Шевченко молодец в любом случае. Ну, ең үлкен женский актив қазір UFC-дің қолында бұл Вэйли Жанг. Иә. Сондықтан Қытайдағы бір турнирде условно Шевченкомен 57 келіге, Шевченконың весіне көтеріліп, Вэйли Жангпен төбелесе. Аргумент жақсы біріншіден. Екінші момент бұл Валентинка деп Валентина Шевченко 61-де титул алуға талпынып көрсе. То есть кезінде 57 сол Шевченко үшін ашылған салмақ қой, негізінен былайша айтқанда. Негізінен, Ол Нунеспен екі рет төбелесті. Аманда Нунес. Қателеспесем екі рет қазір, там близкие бои были. Да. Ала алмады 61-дің титулын, вот қазір, пожалуйста. Сосын ол пока көрінбі, мына жақтан Кайла Харрисон көтерілгенше, шулағанша, оның да жасы уже 34-35-те. Мысалы, женский ММА шынымен де қазір кішкене деградировать етіп отырды. И жаңа бір толқын көрінбейді. Міне мәселе қайда жатыр. То есть... Нет, там есть там девочки, но все равно не пока... Ондай потенциал көрінбейді да, просто прям вау, бір жұлдыз болатын адам көрінеді ғой уже. Болар бала боғынан демекші. Көрініп тұрады ғой. Сондықтан Шевченко қазір көрінбі. Ну, рядовой бір, ну, по спортивному принципу кім бірінші орында тұр, сонымен қорғап жүре беруге болады, но кому это интересно? Конечно. Поэтому, ну, там есть, кто у нас там есть? Если не ошибаюсь, в этом весе там есть, я забыл имя. Ну, там в общем есть. Даже рейтинги как-никак. По поводу Мираба, там же было в этом залтышне Умар Волдова. Умарны сразу показали на камеру там и так далее. Типа следующий Умар, он еще там после Сенхагена же взлетел в рейтингах. Я тебе говорил, я в целом, вот эта приставка Нурмагомедов сразу же дает тебе, точнее фамилия Нурмагомедов, если ты боец, ты из Дагестана, у тебя фамилия Нурмагомедов, тебе сразу же дает плюс там бонусы, козыри для продвижения, в целом для начала карьеры. Они, понятное дело, со всеми дерутся, как и все, на всех общих правах, ну, где-то как-то, вот, в общем, бывают какие-то свои поблажки, потому что, ну, Умар выигрывал непонятных бойцов не в рейтинге, которые были выше него, да, он дрался, ну, понятное дело, кого давали, с тем и дрался, возможно, никто не хотел с ним драться, все боялись, но мы это не знаем, да, мы это уже где-то слышали, это и Хабиб говорил, и Ислам Махачев говорил, все говорят, что никто с нами драться не хочет, потом они в Абу-Даби дерутся против там топового бойца и занимают его место, вот то же самое получилось с Умаром. Умар, ну, кого выиграл Умар, кроме Кори Сенхегена? Бигзата Алмахана, который вышел на замену, который потряс его, да, вот удара в начале, который был близок, возможно, к победе. По большому счету, больше никого не выигрывал. Мираб в свое время кого выиграл? У него были бывшие чемпионы, вот сейчас я посмотрю, кто у него был. Был там в статистике. Поэтому и Мираб, знаешь, на вопрос такой сразу от Джо Рогана: будешь драться с Умаром? Типа Умар следующий. И Мираб такой, типа it's my time, I wanna be туда-сюда. Но я так понимаю, что сам Мираб хочет, наверное, подраться, знаешь, с кем? С Дэвисоном. Фигередо, да?
Вот я думаю, что он хочет подраться, возможно, с ним, потому что понимает, наверное, что с Умаром шансов мало будет, мне кажется. Ну, не то, что мало, это будет тяжелый бой. И такой, зачем мне? Я хочу просто защиту провести хотя бы одну. Дайте мне хотя бы одну защиту провести. А потом там уже как получится. Поэтому не знаю, что будет дальше с Мирабом. Енді Мирап, давай честно, андай бір керемет ақшаның генераторы емес, Шон Омейли сияқты. Оны ұстап отыратын. Чемпиондығына бір керемет мүдделі болып отыратындай, иә, мысалы, UFC-дің бизнес машинасы, былайша айтқанда. Мына жақтан сосын Нурмагомедовтар әулетінің лоббиі бар. Иә, ол сен айтып отырған фамилия шынымен де үлкен рөл ойнайды да. Кезінде бұларға, мысалы, қазір Хабиб болмай жай ғана бір өз етімен Омар болса, Да. ондай жігіттер қаншама Дағыстанда, просто фамилиясы басқа. Ағалары кезінде жол ашып берген, енді онда тұрған ештеңе жоқ менің ойымша. В целом, мысалы, Усманның да болсын, Умарда болсын, андай откровенно слабый емес қой. И бұлардан кейін уже менің ойымша Нурмагомедовтер болмайды. Я тоже так думаю, да. Осы үшеуі ғана, өйткені қалғандары уже аш емес. Қалғандары уже байлардың балалары болады. Бай, танымал адамдардың балалары болады. Нурмагомедовтар мектебінің туын биік ұстайтын, бұл тағы да бір Дағыстанның балалары. Өткенде анау Амуру Магомедов деген сияқты, тағысын тағы шыға береді. Дағыстанда ондай материал көп. Двалишвилиге келетін болсақ, я шынымен де былай алып қарайтын болсаң, ну, стилистически прям вообще шанс жоқ сияқты, да? Өйткені Омар, білесің, енді сбалансированный полностью, күрес, грэплинг, ударка, барлығы бар. Ол Омейли сияқты, мысалы, күрестен қорықпайды. Двалишвили, стойкада ештеңе жасамайтын түсініп отырсың, бірақ оның стилі күресем десе, күресте ол байланып қалады, наоборот. Өйткені Омардың күресі ол сол анау Абдулманаптың мектебі, ол андай байлап тастайтын, вески дейді ғой. Ора байлап тастайтын, ММА грэплингте қинап тастайтын күрес. Сондықтан қай жағынан алып қарасаң да, ну прям шанс аз. Соңғы 10 жекпе-жегінде бір-ақ рет финиш жасаған адам, бір удармен құлатып тастайды, сабмишн жасап тастайды дегенге сенбеймін анандай. Иә, то есть өткенді алып қарайтын болсаң, қалай болды осы уақытқа дейін. Финиш вряд ли. Қазір сондықтан түсінуге болады, жас 33-те, скорее всего, вот қазір Мирап әлемнің шыңында. Сол әлемнің шыңында барынша көбірек уақыт жүріп қалу керек. Тым болмағанда 1 жыл. Да. Ары қарай уже ұтылса, менің ойымша, уже чемпионский калибрға жетпейтін адам бұл. Қазір тым болмағанда Фигерейден ұтуға білетін білет, түсініп отыр, залежать можно его. Да? Оның күресі уже андай ультимативный емес, мысалы, Умардық сияқты. Ол Умар сияқты стойкада опасный емес, хотя бокс жақсы екен білемін, сұрады да, но в целом. Плюс кіші салмақтан келген. Мираптан денесі кішкене кішірек болады. 50-61-де 2-3 рет төлесін, полностью әлі 61-де бір бой үйретпеген адам сияқты болып көрінеді да. Сондықтан плюс көрінбей еще бұрынғы чемпион. Бұл ең идеальный вариант, да? Да, конечно. Стилистически жақсы. Бразилияның аудиториясы бар, үлкен деп айтуға болады. Ну и бұрынғы чемпион. Тағы бір чемпионды типа в копилку. Ары қарай уже Умарға шығып қорғап, белбеу соған тапсырып, тағы бір 2 жекпе-жек өткізіп, жорнимен болып қалып, сосын пенсияға кететін уақыт. Примерно Мираптың болашағы осындай менің ойымша. В общем, көреміз қалай болатын. Ну да, Мирап в целом пока что непонятно. Но я понимаю, что, наверное, Мирап, наверное, испортил планы, да? Дана Уайта, UFC, Хантера Кэмпбелла, всех остальных на Шона Омейли. Шон Омейли, я всегда говорил, это дутыш, откровенный дутыш. С Петром Яном его как-то вытащили за уши, потом провели защиту против старого вот этого Чита Веры, которому почти 50 лет, еле как он там его выиграл.
Ну и вот здесь как закономерно. Ну я вот не понимаю, плана вообще, походу, не было абсолютно никакого. А, Не знаю, короче, ладно. Не буду ничего говорить, но я от Омели просто ожидал большего, мне кажется, все-таки. Знаешь, бывает такое, когда вот специально бойцам, вот боксерам, ты же знаешь, когда они на мешковой деятельности сидят, это иә иә повышает их иә уверенность, потому что они иә иә отрабатывают то, что, ну, в бою, то, что в бою получается, это намного Мгм. лучше, чем ты отрабатываешь на тренировках. Ты это отработал отработки, и в бою это получилось, и все, ты такой растешь, у тебя уверенность растет, и все, ты понимаешь, и когда ты идешь уже к сильным соперникам, у тебя есть вот эта уверенность и навыки, и отработанные удары, и там ты уже разрушаешь. Здесь, ну, блин, в общем, напишите в комментариях, что нам или жайлы вообще, что думаете, как так да получилось. сосын қоса кетейін анау маған двалишвилидің орыстарға тиіскені ұнайды. Что он там говорил? Ана нелердің цитаталарын пресс-конференциядан кейін қателеспесем иә шығып Мен жатқан, көрініп. что мысалы анау Петр янда орыс андай мындай деп жатыр да, ол енді Грузия кезінде Ресейдің билігінен зардап шеккен мемлекет қой. Иә. Сонда просто кейбір мен комментарийлерді оқып жатырмын да, ну Ресейдің кәдімгі мысалы Бадаев айтып жатыр да, ол саясатты пиар ретінде өзіне қолданып жатыр, шын мәнінде олай ойламайды дейді. Ну бір жағынан түсінбеймін, сенің халқың да кезінде мысалы ол биліктен зардап шеккен, мысалы Грузияның 20% жерін алып қойған. Енді бізде мысалы братья по несчастьеміз ғой, былайша айтқанда, бізде зардабын көргеніміз. Соны түсінбеймін да, менің ойымша былай шынайы Мерап айтатын сияқты ондай нәрселерді, мысалы орыстарға қарсы, Ресейдің билігіне қарсы. Грузия үшін больной тема ғой негізі Ресей. Конечно. Соған таңғаламын да, ресейліктер журналистері ақтап, соған қайта тиісе береді, сол орыстар сөйтіп айтты, бүйтіп айтты деген. Сосын Омар да бөлек айтты ғой, ол орыс емес, ол дагестанец, ол типа мәдениеті басқа, оған мен претензиям жоқ деген сияқты. Петр ол орыс, ол типа маған дегенге келтіріп отыр да. Омар красавчик дейді, ол дагестанец, оның мәдениеті басқа, ол орыс емес мен үшін дейді. Он типа горный, как и я, да? Иә, соған келтіріп отыр да. Я такой думаю, ну, мен негізі сондай өздерінің позициясы бар адамдар ұнайды. Ондай нәрсені қорықпай, как она есть, айта алатын. Андай типа спортсмендер болады ғой, вот, саясат, мен оған араласпаймын деген сияқты. Керісінше осындай қолында бір инструменті бар адамдар ондай нәрселерді айту керек деп ойлаймын. Знаешь, почему так у нас, в целом я тебе скажу, почему и спортсмены, и люди не могут себе такое позволить. Потому что у нас государства нет четкой позиции насчет тех или иных моментов, понимаешь? Мы же пропагандируем дипломатическую образ государства. То есть, а Грузия конкретно знает, это агрессор, это наш друг, США наш друг, это агрессор, это враг, это все. А у нас нет врагов в Казахстане, у нас нету, мы же не можем сказать, вот вы плохие, а вот вы хорошие, мы с ними будем двигаться. Ни в отношении любой страны мы не можем сказать, поэтому, возможно, никто так и четко не говорит, может быть. Давай теперь к нашим вернемся. Что это UFC, это все время просите UFC говорите, да ну UFC этот. Беспонтовые бои, 61 килограмм, кто там, вот Мерап и Омели. Вот сейчас другой грузин 61 сейчас будет, Майсурадзе, вот это другое дело. Вот это другое дело. Так, давай, Алаш Прайд, Джус, туда баснаймыз ба, или Аназидан баснаймыз ба? Жоқ, давай Джустан баснаймыз. Да, Алаш Прайд. Алаш Прайд, Джус, ну очень, конечно же, жалко, что Мартинс соскочил, слетел, потому что, ну, честно скажу, Абердан Тенорио, ну кто это, что это? Ну... Стандартный бразильский джорнимен. Кім был, кім? Допустим, вот Мартинса, да, там в UFC он был, отправил в нокаут Адриана Мартинса, отправил в нокаут Ислама Махачу. Но этим больше, наверное, знаменитым, да, по большому счету. Но тем не менее. Да, рекорд у Адриана Мартинса, ну тоже такой, конечно же, 29-12. Ну такое себе, да, конечно же. Но все равно, хотя бы есть какой-то, ну вот, известность какая-то есть. Он там дрался в UFC, дрался в Strikeforce, дрался. То есть опытный парень. Fight Nights. Fight Nights дрался. Я шаблемен да, точно, шаблем дрался, да. Шабли, который абсолютно ничего не показал в бою против Усмана Нурмагомедова, тоже его не понял, если честно. Ну, в общем, Адриано Мартинс, ну,
хороший был вариант. Хороший. Я не знаю, почему слетел. Действительно, очень жалко, что так получилось. Теперь выходит на замену вот другой бразилец. Ну, рекорд у него поинтереснее, конечно же. Но кто это? Что это? 25... Сколько у него? Точнее, 36 побед, 15 поражений. Ну, я-то тоже, конечно же, погорячился. Но все равно, когда мира оставили, это самое главное. Но насчет этого бразильца я ничего не могу сказать. Я его не видел, я его не помню. Дрался он где? Наше дело дрался, OpenFC дрался. Ну, такой вот бразилец, который дерется часто в России, да, я так понимаю? Ну, бар жекпе-жектер Ресейдің лигаларында. В ACB дрался, допустим. Ну, все как бы на этом. Ну, что можно сказать? Айтасың бір нәрсен? Обердан Тенорио. Пезау деген лақап бар екен. Қазір ерінбей отырып португал тілінен аудардым. Снежный человек деп аударылады екен. Жасы почти 40-та, 37-те. У меня еще больше вопросов. Снежный человек Бразилиядан қайдан жүр Бразилияда? Он типа большой, может быть. Или ноги большие. Может быть. Ну, ауысып кеткен өкінішті әрине. Тым болмағанда Адриано Мартинес более-менее бір понятный персонаж еді. Иә. Тым болмағанда әйтеуір Ислам Махачевті ұтқан деп айтуға болар еді. Да, солға. Отправил нокаут, и представляешь, Дамиров отправит тоже нокаут, тоже будет классно же. Иә, вот сосын заголовоктар кетеді, иә, Дамир Исмагулов нокаутировал, бойца нокаутировавшийся. Это же единственное поражение у Ислама Махачева. Все, он теперь навсегда останется в истории Адриано Мартинес как первый единственный, кто удосрочил Махачева. Поэтому такая тема. Андай бір танымал медийный, осы маңайда танымал бір соперник табылмаған өкінішті. Бірақ бұның барлығы менің ойымша ақшаға барып тіреледі. То есть Дамирдің гонорары өзі бір төбе. Сосын ол соған пара-пар қарсылас алып келем десең, оған да соншама ақша төлеуің керек. Иә. Сондықтан бұл жерде жарайды Дамирға 5 теңге берейік та, мына бразилецке 1 теңге берейік. Чем тағы бір 5 теңгеге біреуді алып келгенше, иә. Енді қолда-бармен жұмыс жасауға тура келеді ол қазір. Қазір мен примерно алғаш бір айттың логикасы осылай деп пайымдап отырмын. Олай болмауы мүмкін. Но көп жағдайда осылай. То есть оларды ана жерде жай отырған жоқ, оларды түсініп отыр, что вот осындай бір пара-пар соперник керек еді. Сосын мынадай момент болуы мүмкін. Көрдің ба, Дамирдің өзі қазір андай өзінің мансабының соңғы бір кезеңіне шықты. Иә, соңғы шағына андай финальный аккорд. Қазір карьерасын аяқтайды. UFC-ден кеткен кезде қайта оралам, анау-мынау дегенде сенген жоқпын, шынымды айтамын. Мен примерно түсіндім ары қарай не болатын. UFC-ден кеткен адам мына жақта оның акциясы көтеріледі. Мына жақта оған әсіресе алғашқы 1-2 жыл, иә. Оған ACA да жақсы ұсыныс жасаған, бірақ ACA да оның акциясы тез төмендеп кететінін өзі де түсінді. Вартанянмен мына хардкорда ғана баламен төбелескеннен кейін өздеріңіз де көрдіңіздер. Дамир өкінішке қарай мысалы кімді ұтып еді ғой? Чехияда бір испанецті. Есіңде ме? Да, понял, про кого ты говоришь. Джоэл Альвара, да, или как? Джоэл Альварес. Вот сол ең бір шыңы деп ойлаймын. Сол 2019 ба, неше? 18-19-20 жылдың аралығы сол Дамирдің ең бір шарықтаған шағы бабының. Қазір енді танымалдылығы бар, соны мансабының соңғы шағында қолданып кету. Енді бұл жағынан сен айттай алмайсың да, бірақ бір жағынан қынжылатың да бар. Ну, типа қатты бір вау ештеңе көрген жоқпыз осы Дамир UFC-ден кеткелі. Хотя біраз нәрсе жасауға болар еді. Вартанянмен шығады дегенде мәссаған деп прям вау деген, сосын кикбоксинг деген кезде қойшы тастады. Қызық болмай қалды сразу. 2019 екен. Иә, вот 2019-20 жыл сол Дамирдің ең бір пигінде жүрген шағы деп ойлаймын. Содан кейін уже міне көріп отырсыздар, қазір чистый поп-машник болып жүрген кулачкамен ММА-де хардкордың чемпионы бар. Ну, так или иначе деңгейі қандай екенін көріп тұрсыздар. Сол баламен қалай төбелескенін көрдіңіздер, иә. Уже таза ақша жасау,
Дамир былай айтуы мүмкін, окей, осындай гонорар, мынандай шарт көп қояды біздегі боецтер, особенно танымал көп ақша алатындар. Окей, менің гонорарым 5 теңге, бірақ мен соперникті өзім таңдаймын. Мақұлдаймын, типа сен маған ұсынасың, мен мақұлдаймын. Сондай подходпен көбі солай жасайды ғой қазір бізде танымалдар. Егер сен өзім қоям десең маған мықты, онда баға 5 теңге емес, 12-15 теңге болады деген сияқты кетеді уже. Көрдің бе? Сондықтан Дамирдің бір атышулы танымал мықты спортшыға қарсы бұл турнирде көрмей отыруымыздың себебі осы екеуі болып шығуы әбден мүмкін. Ең басты себеп осы менің ойымша. Но жалпы турнир қызық. Ақтөбеде өтіп жатқанына кішкене. Вот Шымкент болса, Алматы болса, мне кажется, вообще было бы классно. Но бұл жерде көрдің бе, бұл сол біз баяғыда айтып жүрген сол ММА-дің былықтары. Алматыда турнир жасауға менің білуімше Алаш Прайдқа рұқсат бермейді. Потому что Алаш Прайд в целом там бірінші турнир Алматыда болған, и вот сотый ивент в Ақтөбе, ну такой, как бы, это не так уже исторический момент такой не сохраняется. Анау қоныс дегенде болады, еще біз болдық қой қоныста. Қоныс. Ну, қоныста 18-ші ғасырдың бір аренасы. Условия жоқ қой оларда. Жай ғана бір, не знаю, бір манеж ба, что это, беговой там, ну такое. Ну, мысалы, сол неде Шымкентте болып тұратын анау аренадан еш айырмашылық жоқ. По-моему, Шымкенттікі даже получше смотрится. Шымкент, как будто бы там уже наработано, все отработано, да? Они так, быстро-быстро и все, как бы есть. Да, там тоже легкоатлетический манеж, ну, не знаю. Просто қоныста біз перед болдық да, найзамен. Не особо. Там еще орындықтар жоқ, просто лавочка ғана. Я не понял. Былай қатарынан билет сата алмайсың да, конечно, қатарынан просто ұзын. Это какое мое имеет? Лавочка 1, лавочка 2. Ну, в любом случае, біз Ақтөбеде боламыз, осы аптада. Соған барамыз, жүргіземіз. Алаш Прайд 100. Классно, конечно. Это хороший, мне кажется, опыт такой. Провести юбилейный турнир. Давай еще там классные бои есть. Я до этого еще говорил, какие мне бои нравятся. Но там у нас наконец-то Салмат Избулаев дошел до чемпионского титула. Наконец-то. Правда, уақытша титул, временный титул в легком весе. Не против чемпиона из Кыргызстана. Вот я с ним бы хотел, конечно же, этот бой посмотреть. Саламата против за настоящий чемпионский пояс. Но Бахачелиев тоже в целом хорошая альтернатива, по идее. Потому что, ну, тоже боец, по крайней мере, известный среди фанатов, с хорошим рекордом, опытный. И ты мне говорил, что он тоже чемпион России по ММА по версии ИМАФ, да? ИМАФ емес, ол кезде дабл ММА болған. По Союзу, да? Да, по Союзу. Чемпион России по Союзу. Они же так говорят, да? Потом у нас есть Нуржан Жолдыбай, потом есть Нурхан Жумагаза, Замзагуль Фазиланова есть. Потом у нас еще в карде, я знаю точно, но его здесь нет, на Топологи, это у нас Майсурадзе. Еще там будут, скорее всего, местные пацаны, я в этом уверен. Руслан Сариев пен Жаватов реванш өткізеді. Да, вот еще вот этот поединок тоже нужно будет. Помнишь, да, өткен жылы? Да, есімде. Вот, почти бір жылдан асты уже. Ну, там реально непонятно. Вот ты сам же не понял, что произошло в итоге, потому что тебе не сказали. Ну, у вас-то кулачка деп келіскен ба бірдеңе, короче. Жоқ, екеуі бір-бірімен ударка деп келіскен ғой, чисто. Сами, өздері. Өздері ме, білмеймін, уже есімде жоқ, но сондай момент болды. Но Жаватов нарушил правила, это одно. Қылқындырып тастады. Сосын судья тоқтатқан кезде тоқтамай қылқындыра берген ғой, ары қарай, короче. Дармек Жагаев, кажется, болған. Если не ошибаюсь. Уже есімде жоқ. В общем, давай по боям, что у нас? Қандай қызықты бойлар? Диск балық жасап жіберді. Сосын анау заманның кейпі сондай енді, анау шапалақ алып танымал болып кеткен бала бар ғой. Вот этот бой мне класс, я говорил же тебе, да. Кахоров. Ерханмен төбелеседі, анау уральский танцор бала. Два кипиша. Ну, заман сондай да, қызық. Өткенде мысалы Тима неден октагоннан құлап
танымал болып шықты, мынауың шапалақ жеп танымал болып шықты уже. Даже не знаешь, в какой момент на тебя, да, вот эта известность просто привалит. Что нужно делать, да, мне? Иә. Кейбіреулері міне ізденіп, ештеңе таба алмай жатады, біреуіне бүйтіп бере салады мына саған деп. Не, ну видишь, это же... Білмеймін ондай танымалдылықтың қаншалықты керек екенін. Ну, енді пайдасы тиіп жатса, окей. Я даже видел западные, на которых я подписан, тренера, бойцы, это репостили. Вот это вот, это шапалах этот репостили, понимаешь? Настолько это вышло за рамки. Это, ну, за рамки не только Казахстана, там за рамки прям целого. Ну, в общем, молодцы, красавчики. Поэтому там Алаш Проекта есть там мобилограф, который снимает, мстит. В этом плане они, конечно же, вот нашли этот момент, выложили. Ну, қараймыз, ну, теперь видишь, в чем проблема. Когда у тебя вот такой образ среди болельщиков, типа, знаешь, как у Тимы Теймур Жапаров, который упал с клетки, которому там шапалах дали. Теперь нужно что-то еще делать, понимаешь? Каждый раз нужно что-то еще. Это как, знаешь, вот блогеров. Вот есть такие трэш-блогеры, которые каждый раз вызывают какую-то реакцию. И так просто уже не получится. Нужно еще какая-то реакция. Ну, давай по боям теперь. Саламат Избулаев, Бахачилиев. Тяжелый поединок? Екі Ресейдің чемпионы. За пояс Алаш Прайда, да? Ну, Бахачилиев негізі любитель кезінде прям мощный болатын. Бірақ сосын профи кезінде жоғалып кетті бір кездері, ұтыла бастады. 2 жыл болыпты соңғы рет төбелескеніне. Да. Қазір сондықтан, ну, нақты бабын айту қиын. Саламатты білеміз, жақсы бабында екен. Жуырда үйленді ғой, бірақ толықтай тренировка жасап жүрмі деген сияқтағы сұрақтар бар да. Сондай моменттер бар. Но негізі Саламатты фаворит көрем. В целом, любительский жекпе-жектерін қарасаңыздар, Суперкубок России ме қалай бір турнир болды, соны ұтты, бір Абдулманап атындағы турнирді ұтты. Да, турнир памяти Абдулманап. Ресей чемпионатында жекпе-жектерін қарасаңыздар, осындай стилистически Бахачилиевке өте ұқсас жігіттерін талаймен төбелескен. То есть примерно қалай жасау керек екенін біледі, сондықтан. Ну и 2 жыл бойы, мысалы 2020 жылдан бері Бахачилиев төбелеспей келе жатыр, соңғы 2 жыл Саламат наоборот төбелесіп келе жатыр. То есть ол карьерасын бастады 2023-тің қаңтар айында. Иә. Бірақ бұл жерде бір ғана фактор көрінбі, бұл мысалы Саламаттың 5 раундқа дайындығы қаншалықты. Мысалы Бахачилиев енді сондай бір менің ойымша анау өткендегі Дагестан сияқты бір ұрып құлата салатын адам емес. Айналып теуіп құлатып еді ғой, 20 дүркін Дағыстан чемпион. Который сам в шоке был, что так объявил. Өзі в шоке болған. Енді 20 жастан 40 жасқа дейін жыл сайын ұта берген ғой. Ну, может, там 2 раза в год было, или 3 раза в год. 5 раундта өзін қалай сезінеді деген сияқты тема ғой, в общем. Ну, ондай стандартный нәрсе де, өйткені сен жекпе-жектердің барлығын бірінші раундта аяқтайсың, и біз түсінбейміз де, ну, типа... Ладно, бірінші, ты можешь, даже не можешь понять, 3 раунда сможешь он подраться так, в хорошем темпе, не устанет. Поэтому тоже сұрақ бар он. Ну, Бахачилиев кезінде 66-та төбелескен бала, ондай қатты крупный болмау керек, егер соңғы 2 жылда қосу болмаса. Ну, қызық, өйткені енді басқа бұған дейінгі төбелескен жігіттері қарағанда Бахачилиевдің енді бэкграунды өте үлкен да. Саламатпен бірдей десем де артық болмайды, любительскийді да. Ну, профиді да. Любительский ол еще WMA-дің чемпион мира болды ғой, Қазақстанға келіп. 2017-те қателеспесем солай ғой. Я не помню, могу сейчас проверить, но точно тебе сейчас не скажу этот момент. Возможно. Давай сразу разберем про Бахачилиева. Сосын мен Саламат жайлы естігем, что шетелдік бір ұжым қызығып жатыр деп, уже қазірдің өзінде. Да? Былай, шет жағасын естігем, пока кім не қайда екен айтпай қойын, но уже заинтересованность бар да, и титул алса, ол типа одан да қызыға түседі дейді да.
титул алса, типа, ну, біз ары қарай сөйлесуге дайынбыз деген сияқты айтыпты. Көрейік енді ары қарай не болатын. Но в перспективе 66-ға түсіп, менің ойымша мына жақта уақыт жоғалтпай Америкаға кететін адам, өйткені стилі өте смотрибельный да. Саламат универсал болғанымен, ол ең алдымен мен үшін бір ударник болып көрінеді. Плюс ударкасын байқадың ба, андай вышкаленный кикбоксер, рукопашник емес, именно вот под ММА жақсы келген да. Ну, это такая ударка, именно этот, знаешь, как это вот правильно выразиться? Блин, не могу слово подобрать. Біздікілерден, қазақстандықлерден ерекшеленеді, иә? То есть, андай бір пятнашка жоқ та? Да. То есть, там удар конкретный в цель для того, чтобы нанести максимальный урон. Так, чтобы накидать, разорвать, потом пройти в ноги, перевести. То есть, там, если бьет, то он бьет. Если там... Ойна деген жоқ. Да, ондай нәрсе жоқ. Там штарт, колено, те колено жоқ. Сразу же бах. Еще он такой пластичный в этом плане. То есть для бойца такая пластика, то есть именно гибкий, знает, вот поэтому вот его пластичность помогает ему защищаться от борьбы. То есть он знает, когда выпрыгивать, когда оттягиваться и так далее. Но не будем мы сейчас перехваливать. Ол неге пластичный деймін ба? Біз осылай зуммен подкаст жазып едік қой баяғыда. Сол кезде айтады ғой, орыс халық биімен айналсын деп, билердің түрімен айналсын. Есіңде ма? Помню. Походу, пластичность оттуда. Орыс халық, я понял, а Салмат здесь при чем, да? Так, ну, не будем перехваливать Салмата, желаем ему только удачи. В целом парень очень такой, как мы говорили в октагоне, разрушает, берет микрофон, тоже всех разрушает. В этом плане он красавчик, да. Но если вот теперь ты говоришь, что один зарубежный промоушен в нем заинтересован, тогда для меня уже примерно понятно, почему здесь делают временный пояс, хотя никакого там надобности в этом абсолютно нет. Да, согласись. Это потому что, Бахачелиев можно было просто поставить рейтинговый поединок и поделитесь 3 раунда, зачем ставить 5 раундов, еще временный пояс. Я так понимаю, что, пояс... Никто же знает, что это будет временный пояс, правильно? У тебя чемпион, ты чемпион организации местной, у тебя 6-0 будет, если все нормально будет. Если будет досрочка, все 6 досрочек на пояс, тогда уже там можно уже залетать, скажем так, с 2 ног. Тут уже... Плюс, сосын сен мынаны ұмытпа, Алыш Прайдтың жалпы матчмейкингі беспощадный. Да, тут есть такой момент. Барындай нәрсе. Ешкімді аямайтын матчмейкинг, сондықтан мен ондай жекпе-жекке таң қалған жоқпын. Бахачелиевті беріпті ғой дедім де жүре бердім ары қарай. Сосын картта қыздар төбелеседі. Да. До реванжа тоже. Бопай, Фариза деппін ғой, Замзагүл Файзулланова мен Хожанисо ұмытып қалдым, прикинь. Сейчас я скажу точно. Камалдинова, иә? Бұлар 3-4 жыл бұрын төбелескен негізі, ол кезде менің есімде өзбек қызы, ол вообще дебютант болған. Кім? Замзагүл уже PFL-ға кетейін деп тұрған адам. Замзагүлдің соңғы жеңісі дәл осы Хожанисодан болған. То есть одан кейін әлі жеңбеген ММА-да ешкімді. Солай ма? Сондай момент, но бұл жерде осы 3-4 жыл бойы бір қызығы сол Камалдинова, Камалдинова өзі кәдімгідей Инстаграмда шабуылдап жүріп, реваншты алып алған ғой. Прям сұрап жүріп, типа, давай, реванш. Мен есімде сол уже бәрі ұмытып кеткен ол жекпе-жекті. Конечно, я даже его не помню, если честно. Сала беріп, әйтеуір, короче, алып алған. Еще и титульник. Одан кейін уже рекорды қазір 2-2 деп тұр официально. Тағы бір жерлерде төбелескенін байқадым. Жалпы Алаш Прайдта, по-моему, көп емес қой қыздар. Анда-санда бір турнирлерде ғана болып тұрады.
как таковой ростер жоқ та. Ну и плюс бұл андай бір ауыр салмақта елдер үшін 70 по-моему, иә? 70 шығу керек. Ну, 70 килограмм дегеніміз, ол даже әлем бойынша елдер ММА-де кризис. Адам жоқ. Иә. Көреміз қалай болатын. Маған сонысымен қызықта, өзбек қызы өзі кәдімгідей 3-4 жыл бойы тиісіп әйтеуір алды реваншын. Енді қалай өз-өзін көрсете алады ма, титулды алып алады ма деген сияқты ойланып отырмын. Сосын маған кішкене жалпы сол Замзагүлдің несі рекомендация шыға береді Инстаграмда. Қазір как будто бір өзінің бір медиа келбетімен айналып жүрген адам сияқты көрінеді. Андай экспертный рилстар болады ғой. Иә, түсіндім. Сондай рилстар жазатын болған ғой. Пачкалар жазып аласың да, просто күнде салып отырасың. Контент-мейкерлер примерно солай жасайды ғой. Сон неше түрлі темаларға, тұрмыстағы зорлық зомбылыққа қатысты, там спортсмендердің контрактісіне қатысты бірдеңелерді айтып отырды. Сосын анаған бір видеоға шалдығып қалдым, ондай прям былай менсінбей отырып сарт қызы деп соған тиісіп отырды. Хожонисова. Иә, кімге? Замзагүлге ма? Замзагүл өзі типа сарт қызы деп кішкене андай шовинизм сияқты болып көрінді да. Иә, түсіндім. Я такой, блин, былай айтпай қойсаң болар еді ғой деген сияқты, типа, кішкене андай менсінбеушілік бар да. Еще бізде көрдің ба, сарт дегенді солай қолданады ғой, типа андай бір кемсіту ретінде қолданады да, сарт деген. Сарт деп негізі тарих бойынша андай отырықшы адамдарды айтқан ғой, сол Өзбекстан, Тәжікстан маңайында тұратын отырықшы халықтарды сарт деп атады. Оседлый образ жизни. Сол прям такой думаю, кішкене артықтау болған сияқты, типа, бізде кішкене шек сақтау білу керек та, ондай нәрсе айтқан кезде. Сондай момент бар, но в целом менің ойымша қызық жекпе-жектердің бірі болу керек. Тағы кім бар? Нұржан бар, Майсурадзе бар. Майсурадзе титулға таласып кейін чемпион болса ғой деймін. Өткенде, помнишь, Шымкентте қандай шоу жасады? Иә. Әділет Мамытов деген жас баланы бытшын шығарды дейді. Чисто вот мужик просто вышел и проучил пацана ғой. Сводил в школу. Да. Ана бір рет берген кезде мен ана көзінен көрдім, сразу духы кетті сразу. Ментально сынды да. Негізі стилистически Майсурадзе оған ыңғайлы болу керек тау баста. Но көрдің ба, егер ударник өз-өзіне уверенный болса, кәдімгі андай бір түрткілеп жүріп очко жинау үшін емес, реально төбелесуге шығатын болса, ударник балеске өте қауіпті болады. Ананың мұрны сындырған кезде все уже қайдан греплер екенін ұмытты уже, все. Іштегі рухы сынды оның. Күресі жүрмейді, потеря, мұрнынан қан ағып жатыр, ондайды бұрын көрмеген ол. Сол кезде думаю, ни хера себе. Өткенде просто Астанадағы турнирде бір тәжік жігітіне ұтылып қалды, сол кезде ойлағам, мынау что-то не болды мына балаға деген сияқты. Да, он же там устал, там что-то он рассказывал же нам. В АТБ сидели потом. Бұл жолы кәдімгідей, егер дайындықпен келсе, қолдан біраз дүние келетінін көрсетті да, хотя жасы уже бізден де үлкен ғой ол. Да. Я говорю, не деген мотивация деймін. 40 жаста. Хотя түріне қарасаң бізден жас сияқты, Ну. Чем ты питаешься, Майсурадзе? Хинкали чисто. Сол Майсурадзенің жекпе-жегі қызық. Алаш проекте төбелескен бір өзбек баламен төбелеседі. Карт примерно осындай. Қосарың бар ма? Алаш прайд жүз турнирі бойынша. Полетим в Актобе. Все местные звезды будут драться. Нуржан, Майсурадзе, Жолдыбай, Саламат Избулаев. Пару интересных будет проспектов, я в этом уверен. Жаныбек Тыныштық. Да, вот, солға. Поэтому... Например.
Классно все будет классно. В турнире Алашпрайд мне всегда нравится. Там прилимы. Ну, последний, кстати, вот какой там был? Матчмейкинг был не совсем, наверное, правильный, да, потому что... Или нет? Нет, нормальный был. Просто отдельный бейт. Помнишь, был какой момент, что там писали дебютант или там 1-0 против бойца, который 12-0, что ли, там бывает такое. Но в общем и целом Алашпрайд в этом плане всегда держит планку, всегда. И когда меня спрашивают, Алашпрайд еще до сих пор есть? Там, я говорю, ты что, до сих пор Алашпрайд сейчас вообще набрал там, очень жестко там набрал. Сейчас такие бои закатывают. Многие бойцы же тоже хотят в Алашпрайде драться, потому что Алашпрайд нағыз бір қазақтың рухын дамытатын там, который прям такой настоящий казахский промоушен. Ну, колорит. Но Алашпрайду все равно нужен какой-то апгрейд, допустим, даже какой-то логотип поменять, что-то еще сделать, какой-то мерч. Ребрендинг. Ребрендинг керек, да. То есть чуть-чуть, знаешь, вот фантик, оболочку поменять, и все. Чтобы это было красиво, классно упаковано. Сейчас мир такой, что вот даже наш продукт, к примеру, вот чем отличается подкаст в Zoom записанный вот сейчас или подкаст в студии на 4 камеры? Абсолютно ничем. Мы то же самое там будем говорить. Ну, сейчас людям такое уже не нравится. Они не хотят это смотреть вот так на два лица. Нужно уже 500 камер, там разные эффекты и так далее. Да, люди даже пишут в комментариях все время. Подкаст там бір боец там туралы айтатын кезде можно, пожалуйста, фотографию вставлять? Ну, типа картинка была ма? Видишь, даже поэтому... Блин, ну сен экспертный подкаст қарап отырсың ғой. Это нишевый подкаст. Мына жерге келдің бе, значит, ну примерно сен уже біліп отыру керексің ғой, кім туралы не айтып жатыр. Базовый нәрселерді, біз то типа забывая, как это имя там, то есть как выглядит боец. Я его тоже могу понять. Ну, столько боев ты забываешь. Мына жерде шайнап беріп отырмаймыз ғой енді бәрін. Ну, в общем, я к тому, что оболочка вот такая вот красивая, этот нужен. Без этого никак не получится. Кстати, кішкене ММА-ден ауытқиық, жаңа есіме түсіп кетті. Мен сол жаңа Замзагүл туралы айтып жаттым ғой. Иә. Сол кезде ғана лақап атына назар аудардым, Бопай деген. Бопай, иә. Бопай кім екенін білесің ба? Нет, я никогда не задумался, не читал, не искал, вот кім бұл. Мен бұрын естідім Бопай екен, но как-то вот фоново өте берген ғой, Бопай деп. Иә. Бопай деген не? Кенесары ханның қарындасы болған ғой. Короче, қол бастаған тоже, андай арнайы жасақ, андай типа спецназ сол ғасырдың. Не, тағдыры өте қызықта, андай 6 бала туып тастаған, короче. Сондай кезінде өзінің ағасына қосылады Ресейге көтеріліске қарсы. Анау күйеуі сұлтан болған ғой, күйеуі соның туыстарына айтады, давай Кенесары қосылайық та орыстарға қарсы соғысайық. Күйеуі келіспейді, олар орыстарға көнгісі келеді. Анау 6 баласын алады да, короче, ағасына кетіп қалады Кенесарыға. Еще мотивация қандай болған, ол күйеуге шықпай тұрып, ол кезде қыздарын береді ғой бұлай, сұлтандарға, нелерге, төрелер, там, свой движняк же, ақсүйектердің. Иә. И ол өзінің Жанайдар деген, қателестім, Жанайдар болу керек. Бір жас жігіт жақсы көрген ғой, өзі қыз кезінде. Соған қосылғысы келген. Ол кәдімгі жай андай бір адам болған ғой. Короче, не ақсүйек. Ақсүйек емес. Соған қостырмай сұлтанға береді. И ол сөйтіп, короче, 6 баласын алып ағасына кетеді да, солай қол бастайды да, еще аны Жанайдар дегенге қосылып болады, короче. Ну, интересно так, прям целый сериал можно снять. Не деген жесткий әйел болған, е? Соның, отсылка соған екен да, мен бұрын білгем Бопай екен, как-то қатты мән бермеппін, сосын ғана түсіндім, нифига себе сияқты. Сонымен, келесі күні Алматыда Найза 67 болады. Басты жекпе-жек бұл реванш бізде де. Акимжан мен Поне. И потом у нас возвращение Казбека Сағына. Казбек Саган будет драться против бразильца. Честно, я не помню его имя, сейчас посмотрю. Но пока что карт, допустим, в Topology нет. Поэтому я ничего предметно вам сказать не могу, кто там будет драться, как там будет драться. Но давай вот эти два боя, наверное, обсудим.
Или есть там какие-то иә, бои? потому что мен шынымды айтайын тоже толық картты көрген жоқпын. Ну, екі основной осы екі жекпе жек қой. Мгм. Қазбектің оралуы осы жылғы ММА-дегі ең қызықты бір жекпе жектердің бірі болады менің ойымша. Нет, давай Событие сейчас, ретінде, подожди, Исатай, я движняк ретінде. тебя перебью, я сейчас скажу, все-таки я нашел главный карт. Поне Ахимжан, Саган Дасильва, Усербай Давуд, Султанов Алексеев и Вараш Сахур, Вараих против Сахура. Ну, Султанов, вы знаете, это казахский Хамзат, который Борс, да? Или как его там было? Прозвище такое было. Ну, в общем, в любом случае, карт все равно. Только два боя могу выделить. Ну, по Сербаю еще можно сказать. Ну, давай теперь по поводу вот возвращения Сагана. В Инстаграме просто Найза вышел, это главный карт. Сен Найзаның инстаграмынан таптың ба? Да, потому что на Тополуджи его нет, только один бой. Тополуджида жоқ па? Тополуджи жоқ, поэтому я зашел в Инстаграм Найза, и тут вот первый же этот стоит, главный карт стоит, мейн карт, вот 4 боя. 5 боев, 5 боев стоит. А так в целом пока что карда полностью нет. Окей. Так, жаңа сөзімді жалғайтын болсам, Қазбектің оралуы осы жылғы ММА-дегі ең бір қызықты событиялардың бірі болады деп ойлаймын. Өйткені, мен үшін. Өйткені Қазбек жаңа веске келді, полностью, да? Якобы жаңа. Он же бастады. Иә. Окей, ол мәселе онда емес. Мысалы, қара, Қазбек бір жылдың ішінде біраз трансформациядан өткен адам. Шамамен бір жыл бұрын Бағдатты ұтып чемпион болды. Мен әлі күнге дейін келіспеймін бұл жекпе-жектің нәтижесімен. Окей. Факт. Титул Қазбектің қолында, дұрыс па? Дұрыс, да. Кому руку подняли, тот и выиграл. Как говорил один наш знакомый. Спорить больше нечего. Сондықтан, сосын көрінбе, ол әнші болып кетті. Шоу-бизнеске кірген адам. Шоумен стал, да. Шоумен болып шықты. Но жаман емес, шынымен де өнері бар екен, қолынан келеді. Камерадан қорықпайды, былай өлең айтуға қорықпайды деген сияқты. Сондай бір жаңа бір форматта қайта оралып жатыр да. Уже бір жыл бұрын Бағдат тұтқан Қазбек емес, уже басқа Қазбек. Уже как будто бы ана жақта шоу-бизнестің иісін білгеннен кейін, ескегеннен кейін, мына жақта да бір не істеу керек екенін түсінген сияқты. Өйткені мен қайта ораламын, анау деп айтқан кезде ол мысалы типа титулға таласуға дайын деп айтты, Диаспен төлесуге дайын деген сияқты мысалы. Ондайға қатты сенбеймін енді, ондай жекпе-жектің жалпы болатынына. Но Қазбек титулға таласатынына сенем. Титулға таласу мүмкін, но конкретно Диасқа қарсы болмауы да мүмкін, Это разные вещи. Но болса, бұл да өте қызық жекпе-жек. Но менің ойымша Қазбекке қарсы, Қазбек пен Бағдаттың реваншын жасау керек. Найза мысалы лига ретінде де сол бағытта қимылдар жасау керек та. Өйткені Диас пен Қазбек прикольно, интересно, но Бағдат пен Қазбек сияқты емес. Смотри, тут тема такая. У каждого промоушена, у каждого вообще лиги, у каждого там какой-то период должны быть бои, которые поднимают их на определенный уровень новый. Вот если мы возьмем всем там общий известный UFC, у них был поединок Гриффина против Боннера. Да? Боннер, как его там звали? Неважно. Первый ТАФ был. Ультиматтың финалы. Да. Вот они там зарубились, до этого были просто какие-то мордобой, что-то еще, потом они вот показали сначала реалити-шоу, и все, и там уже повысилось. Потом были бои по типу там Конора пришел, там Альдо дрался, потом Хабиб и так далее, ну, в общем, там поднимался. Каждый раз новый уровень, новый левел. А здесь, смотри, момент какой, мы до этого еще говорили, когда какие-то идеи мы говорили, что вес, давайте сделаем, у нас есть два таких чемпиона, действительно очень таких ярких мировых чемпиона, да, чемпиона мира несколько раз, трехкратных по рукопашному бою, по ММА.
ну, сделайте бой. Сделали, но сделали его в андеркарде какого-то поединка, что не совсем правильно, мне кажется. Теперь реванш сам собой напрашивается, и, возможно, этот бой, это был бы вот бой, про который любой промоутер может говорить, как Камиль Гаджиев все время говорит на любом интервью, что самый лучший бой — это Минеев и Исмаилов, да, как он говорит каждый раз, что это бой там двух настоящих мужчин, что после этого уже не будет и так далее. И вот на этом бою как бы там Fight Night чуть вырос, потому что там первый поединок вообще там жесткий был ажиотаж и так далее. Вот такой бой Казбека против Багдата, мне кажется, может стать не только новым уровнем для Найза, но и в целом для ММА в Казахстане именно. Потому что интереса, там ну, огромное количество интереса к этому поединку. Не просто от фанатов, но от тех просто любых простых случайных зрителей. Но его нужно будет делать теперь грамотно уже. Теперь просто так его сделать нельзя тупо, да? То есть Хазбек теперь ушел 57, он говорит, что может подраться с Багдатом, но не будет драться с ним там 53, только 55, за пояс 53. В общем, там логики, конечно, в этом никакой нет, но 57 можно будет сделать. Если при условии, что Хазбек станет чемпионом в 57 килограмм, Багдат продолжит выступать 53 и захочет подняться, потому что мы об этом говорили, ты точнее об этом говорил на подкасте. Потом я слышал это, где-то читал или где-то у меня выходило в ленте Инстаграма, что Жалас такой говорит, что в общем и целом, наверное, следует подниматься в 57, потому что в мире этой весовой категории нет и сложно находить соперников. Это выглядит логично. Поднимается и сразу же можно драться против Хазбека, если он чемпионом станет. Чемпион против чемпиона. Вот супер бой, главный бой. Вот его можно будет сделать, мне кажется. Сосын қара, бұл жерде өте бір үлкен фактор бар. Бұл екі спортшыға мынадай сұрақ қоюға болады, даже сұрақ емес, андай риторический сұрақ. Екеуің Қазақстаннан асып қайда барасыңдар, жігіттер? Қара, қандай положение? Багдат 57-ге көшкісі келмейді пока. 57-ге көшкің келмесе, сен Қазақстаннан асып ешқайда бара алмайсың. Да. Даже Қазақстанның ішінде бір ғана лигада 53 деген вес бар, сен үшін ашылған вес, иә. Оғанға барғысы келмейді, оны түсінеміз. Қазбекке ол қатты, мысалы, бір жаққа шетелге шығудың қажеті керек емес. Иә? Қазбек басқа бағытта движение жасап жүрген адам. Оның карьерасы бар, қазір шоу-бизнеске кіріп алғаны бар. И соның барлығын қозғалтып отыратын, әсер етіп отыратын бұл ММА карьера. Бір-бірін дополнять етіп отырады, иә? Служба, шоу-бизнес, ММА деген сияқты. Мен Қазақстанда ондай нәрселер қатар жайылады, білмеймін неге екенін. Иә, олар екеуі ну 100% ішкі индустрияның адамдары. Олар сыртқа кете алмайды. Мысалы, Қазбекке ол керек жоқ, а Багдат 57-ге көспейінше шыға алмайды. Сондықтан қазір менің ойымша іште осындай бір керемет дүние жасауға болады, трилогияға дейін. Иә, қазір мысалы Багдат ұтса, екінші жекпе-жекте, то уже там по-любому трилогия. Ол жерде уже трилогияға келісі оңайырақ болады, уже екеуі де бір-бірден ұтылып алған. А ұтылған адамдар уже более разговорчивый, да? Сговорчивый. Сондықтан менің ойымша сол жаққа қарай қимылдау керек. Мына жігітке оралатын болсақ, қарсыласына мен жай қарап шықтым, шет жағасы кім екенін танысып. Тайский боксер. Соңғы қазір 5 жекпе-жек серия, по-моему, қателеспесем, ұтып келе жатыр. Басым көпшілігі мерзімнен бұрын. Бірде-бір сабмишн жоқ. Профи бокста өзін сынап көрген бала. Ударник. Енді бір алып қарайтын болсаң, Қазбекке ыңғайлы болуы да мүмкін дейсің, бірақ маған Джон Шинкпен жекпе-жек есіме түсіп кетеді бірден. Иә. Джон Шинк мырза тоже тайц, и андай өте қарапайым тайский алдыңғы аяқпен соққылармен, иә? Там ничего такого сверхъестественного не делал. Иә, Қазбекке қаншама проблема жасады. То есть стили делают бои демекші, иә? Айту керек, сол жекпе-жек 53 килограммда болған. Бірінші жекпе-жек Қазбектің.
сол салмақта. Возможно, там весогонкасы бір әсері болған сияқты, менің ойымша, потому что он там не такой был, как раньше в боях, допустим. Здесь, может, 57 будет чуть-чуть по-другому. Ну и плюс еще простой. Будет, плюс еще простой, он, возможно, там голодный будет, или наоборот, будет очень долго вкатываться в поединок, поэтому пока непонятно, как поединок сложится. Ну, в целом, андай, бұл жекпе-жекте, мысалы, матчмейкингке сұрағы жоқ, жақсы жасалынған. Ну, хороший, нормальный соперник, плюс-минус там 50 на 50 уже андай сыртқы бір внешний факторларға көп нәрсе байланысты. Бұл жерде вес қалай қуады, простой, джедлак, анау мынау деген сияқты нәрселер менің ойымша. А так плюс-минус екеуінің жағдайы бірдей қазір. Еще один момент, который меня очень сильно тревожит по поводу Хазбека и его выступления, это вся вот сейчас ситуация вокруг команды Дартим. Во время же, ну, практически во время, да, там, подготовки к возвращению там ушел Азиз Разыев из команды Дартим, да. Сейчас вот на днях вышла новость, что там почти половина бойцов, это причем не обычные там любители, да, там, с рекордом 1-2 поединка, а вот топы, да, можно сказать, топы команды Дартим ушли полностью из команды, там, по разным другим там клубам разобрались. Там поменялся главный тренер, Эдуард Базаров теперь главный тренер, пришел к ним там Нуржан Акишев, главным тренером команды Дартим. Вот насколько это сильно повлияет маған вот сұрақ мазалап тұр. Так, тұра тұр. Нуржан главный тренер ма? Ну, Нуржан типа консультант же, да, или что он там? Второй тренер, ММА тренер, кажется. ММА, тренер по ММА. Главный тренер Эдуард Базаров остался. Базаров қалай білетін сияқты. Да. Извиняюсь, Нуржан Акишев тренер по грэпплингу и по ММА. Вот так они сделали. Ну, все равно же, по ММА же, в любом случае, Акишев же будет тренировать. Иә, түсінікті. Түсіндім. Енді қазір, мен сендерге бұрын айттым ғой деп отырғым келмейді да, тоже мына жерде, типа, я все знал деген сияқты. Но баяғыда айтылған нәрсе, ақша бар жерде, ақша беретін, жай саған бүйтіп ақша беретін жерде ешқашанда бір нәтиже шықпайды. Жай, былай ғана, сен тренировка жасап, мен саған ақша төлеймін деген подход болмау керек Қазақстанда. Ол взаимообмен болу керек. Мен саған ақша берем ба, сен маған не бересің? Қадірі болады да сонда ол нәрсенің. Мына жерде сондай тема, мен түсінуімше, білуімше, может маған дұрыс ақпарат жетпеген шығар, бірақ негізінен Дартим полностью зарплата деген нәрседен бас тартқан. Зарплата төлеуден. Бұны құп көрем, дұрыс. И зарплата төлемегендіктен мен енді бұл командаға қатысым жоқ деп шешкен екен жігіттер. Мен саған мысал ретінде, контр мысал ретінде келтірейін. Мысалы, Еркін Күш жарты жыл зарплата алады, жарты жыл зарплата алмайды. Но ешкім, мен кеттім, командадан шығып кетпейтін мысалы. Өйткені әу баста олар идеямен жиналған адамдар, а Дартимге ақшамен жиналған адамдар. Ну, кто-то же остался в любом случае идейный. Ну, понятное дело. Қалат бір. Но Дартим әу баста құрылғаннан бастап адамдар кетіп жатыр, келіп жатыр, тұрақтылық жоқ. Қазір тағы да бір команданы хейтер болып отырғың келмейді, но факт нәрселер ғой, интриганың үстіне интрига, анау шығады, мынау кетеді, анау келеді, уже спортсмендерді қойып, уже тренерлер ауысуға дейін кетті. Знаешь, проблема в чем? Проблема в том, что в других есть другие клубы по ММА, есть другие клубы там по другим видам спорта, где в целом также текучка кадров есть. То есть кто-то уходит, кто-то приходит, тренера уходят, приходят. В целом это нормальная история. Но из-за того, что Дартим такой медийный клуб, скажем так, медийная команда, потому что известная, там у них есть Асу, Шавкат есть и так далее. Поэтому к ним и внимание есть. Там сразу же там, кто-то кого-то ушел, кто-то пришел и так далее. Но вот в целом, ну, нормальная история. Возможно, какой-то спад сейчас пойдет, но после спада тогда идет рост. Как бы я думаю, что все нормально будет. Жалко, конечно, что так произошло. Но вот я к тому, что насколько сильно, возможно, это повлияет на Казбека, потому что сейчас с кем он спаррингует, с кем он тренирует, если пацаны ушли из этого. Потом, как он воспримет там Нуржана Акишева как тренера по ММА и по грэпплингу, или он вообще там в целом не тренируется, с кем он будет, кто будет его секундант, будет ли это Базаров, будет ли это Азиз Разыев. То есть там вопросов много, будет ли там это Нуржан Акишев, к примеру.
Это же такой, знаешь, это будет для Нуржана Акиша в качестве тренера по ММА и по грэпплингу. Вот именно по ММА, да, тренера? Это же первый такой кейс, большой бой с участием его, скажем так, ученика, где он только лишь начал работать. Поэтому тоже давление некое есть. Сосын, анау шоу-бизнес факторында не ескеру керек. Ол жақтың, мысалы, неше түрлі өнерлі жандармен қарым-қатынас жасап, сол жақтың өмірін көргеннен кейін, мына жаққа мұрныңды бет қылуға дайын тұратын адамдардың арасына қайта кіру қаншалықты вообще андай психологиялық тұрғыдан өзгерістер болып жатыр, сұрақтар көп негізі. Сондықтан мені бір ғана қуантатын нәрсе бұл жерде андай бір проходной мешок бермеген ғой. Ол анау бразилецтің мысалы асып бара жатқан түгі жоқ енді. Керемет мақтамай қояйын оны. Жақсы ударник. Қазбегім керемет борец емес, но егер ударка жүрмей жатса күресіп кете алады. Сондықтан кішкене болса да бұл жекпе-жекте менің ойымша Қазбек фаворит болу керек. Ну и реванш, главный бой этого Найза 67, хедлайнер турнира Поне против Акимжана. Очень такой, знаешь, апсет был, по идее. Ты же апсет был, когда Акимжан раз ни с того ни с сего проиграл какому-то французу. Франция в целом, ну, не такая же прям. Кроме Сирила Гана, Арес ФС и Фрэнсиса Нгану. Бенуа Сен-Дени. Сен-Дени и Седрика Думбе. Я никого не знаю просто с ММА из Франции. И я очень сильно удивился, что вот так вот проиграл Аль-Жасулан. И, по всей видимости, после этого уже не дрался, да, Жасик нигде? И вот сейчас реванш. Төбелескен жоқ, ол бір бөлек. Шынымен енді Францияда 1-2 жыл бұрын ғана ММА рұқсат алды ғой. Бірақ ресми түрде спорт ретінде. Бірақ оған дейін Францияда ММА-дің басқа түрі болған. Там бастан ұруға болмайтын бір ерекшеліктер болды да, типа профи панкратион сияқты. Короче, они обходили этот момент. Заңды әйтеуір бір айналып өтудің амалдарын тауып жүрді да. Поне келетін болса, кәдімгі андай джорнимен. Да. Джорнимен, нағыз джорнимен ғой. Джорни деген ол андай саяхаттап жүретін, әлемді шарлап жүреді деген мағынада аударылады ғой. Яғни қыдырып жүретін. Төбелеспеген жері жоқ ана жігіттің. Анда шақырған жерге барып төбелесе береді, қатты андай бас қатырмайтын адамды. Ұтсам ұттым, ұтпасам ұтпадым деген сияқты. Орташа байыз, может, реально бір профессиональный бір командаға ілігіп, кәдімгі подход дұрыс болса, может, результаттары басқа болатын да шығар, Но қолда бары осы әзірше. Таза джорнимен және ана жерде мен ол жекпе-жекті көрдім, бірінші жекпе-жектерін тікелей эфирде. Акимжаннан кәдімгідей бір недооценка көрдім, қарсыласын менсінбет, андай өзінше бір Арман Оспановқа ұқсағысы келді ме, бір финттер жасап, мысалы, такой думаю, сен Арман емессің ғой, сен Жаслансың ғой. Типа Жаслан болып қала берсейші қайтесің деген сияқты. Кәдімгідей бір менсінбегенін байқадым. И сол недооценка үшін поплатился, да, грубо говоря. Все равно андай бір Поне бір керемет бір бас жоғары болды деп айта алмаймын. Да, там ничего такого как бы не было. В целом жеңіске лайықты жұмыс атқарып шықты. Но бұл жерде менің ойымша бұл жолы енді Акимжан нормально дайындықпен келді. Уже ондай недооценка болмайды. Бұл жерде класс просто жоғары Акимжанның. Чисто на классе, менің ойымша, возможно, даже досрочно бұл жекпе-жек тұтады. В общем, ты думаешь, что сейчас Жасулан вернется более голодный, более мотивированный, потому что я даже видел его в зале Triumph Fights, он тренировался какое-то время, да? В Алмате. То есть, действительно, возможно, поражение нужно было ему, для него, для карьеры. Может быть, заново сейчас начнет. Жасулан одно время очень сильно, хорошо шел. Про него даже сам Абдулманап говорил, что это действительно очень уникальный спортсмен. Когда он выиграл, помнишь, призера Олимпиады по греко-римской борьбе? Имя забыл, представляешь? Ты понял, да, о чем я говорю, когда он разворотом в пяткой дал? Мигран Арутюнян. Да. В общем, а потом, и он выиграл, и все же дрался, очень хорошо шел. Потом карьера пошла вот чуть-чуть, там, то поражение, то победы, то поражение, то победы. И не смог он как-то
Ну, я к тому, что Жаслан, по сути, должен был давным-давно уже драться где-то за пределами Казахстана. Ну, как минимум, наверное, где-то в Европе, возможно, где-то там в Эмиратах, там где-то на Ближнем Востоке, где-то, возможно, в Китае, где-то, возможно, даже в США. Там он должен был шуметь, мне кажется, давным-давно с его стилем, с его там вот этим, все вот этими моментами. Ну, пока не получается. Ну, менің ойымша енді болмайтын да шығар. Почему? Акымжан осындай бір местный бір герой болып қалатын сияқты осы. Қазақстан, Ресей. Мен сол Арутюнянды ұтқан кезде, қызып тұрған кезде, мысалы, келді келесі жекпе-жегінде ұтылып қалды. Енді тоже Королевский дегенге ұтылып қалды да, енді анау соперник емес Жасланға. Былайша айтатын болсаң, соперник емес. Поне да соперник емес оған, негізінен. Бірақ факт екеуіне де ұтылды. Значит, проблема бар деген сөз. Бұндай проблемалармен, мысалы, шетелге қайда барасың? Америкаға қайда барасың? Не істейсің? Ну, андай бір стандартный казахский боецтің бір проблема наборларын көріп тұрмын да. Қазір тізбеге қойып, оның барлығы да біледі. Жарайды, ладно. Сөз жаны бар негізінде. Осымен біздің подкаст тамам ба? Бар ма нәрсе айтатын соңында? Осымен аяқтайық. Осылайша бүгін бізде Zoom. Мне кажется, нормально получилось. Конечно. Обсудили много чего. Да, жарайды, понятное дело, студия емес. Ну, в целом, бізде бүгін бір камера емес, бізде бүгін екі камера. Исатайдың жеке камерасы бар, менің жеке камерасы бар. Поэтому в целом это нормально. Вот нормальный фон, не темно, как вы говорите. Светло все, поэтому пишите в комментариях. Аннасынан сондай походу болады, потому что сендер ешкім бізге дана жібермейсіңдер, реклама все бітті, витаман все, реклама жарнамасы все бітті, аяқталды. Букмекер жоқ, ешкім дана жібермейді, ақша жоқ. Но скоро у нас будет очень бомбовый подкаст. Вы офигеете. Я сам офигел. Скоро будет. Не знаю, там, когда выйдет, но... Өте серьезный подкаст. Да, там будет мощно. Там будет... Вот после вот этого и вот этот вообще вы офигеете. Жарайды онда. Сонымен біздің подкаст тамам. Міндетті түрде, как обычно, традиция бойынша лайк, пікір, комментарий осы арнаға жазылыңдар. И что еще? Сілтеме барлығы астына болады. Телеграм, Инстаграм, барлығы болады. Все, всем салам алейкум.